Құрметті оқырман, бүгінгі біздің дәрісіміздің тақырыбы кеңес үкіметі жылдарындағы алаш қозғалысы тарихы. Яғни біз бұл дәрісімізде негізінен кеңес үкіметіне қарсы соғысқан ұлттық демократиялық интеллигенцияның өкілдерінің тағдыры туралы айтпақшымыз. Жалпы алаш қозғалысының тарихы бізге белгілі 1905 жылдан басталып 1937 жылға дейін жалғасады. Ал жалпы алған кезде алаш қозғалысының тарихын біз 91 жылға дейін қазіргі күнге дейін жалғасты деп толық айта аламыз. Себебі алаш ұғымы қазақ тарихында өте киелі ұғымдардың бірі және 20-шы ғасырдағы қазақ халқының ұлттық ұранына айналды. Осы қазіргі біздің Қазақстан тарихындағы күрделі мәселелердің және зерттелуі қажет ететін мәселелердің бірі бұл кеңес үкіметі жылдарындағы алаш қозғалысының тарихы. Алаш қайраткерлері кеңес үкіметімен алғашқы жылдардың өзінде бітіспес қарсылыққа келді. Яғни бұл қазақ халқының ұлт-азаттық қозғалысының үлкен бір көрінісі еді. Бұны біз алаш қозғалысының тарихын кеңес үкіметінің жылдарындағы бірнеше кезеңдерге бөле аламыз. Алғашында 1917 жылдан 25 жылға дейін аралықты біз большевиктік қызыл террор жылдарындағы алаш қозғалысы тарихы деп аламыз. 25 жылдан бастап 33 жылға дейін алаштықтарға қарсы Голощекиндік репрессия басталды. Яғни Голощекин бастаған репрессия алаш қайраткерлерімен бітіспес күрес жүргізді. Одан кейінгі осы 33 жылдан кейін үлкен террор жыл Қазақстандағы үлкен террор жылдарында алаш қозғалысының қайраткерлері үлкен репрессияларға ұшырады. Жалпы бірінші бастап айтсақ, қызыл террор жылдарында, яғни кеңес үкіметі мен алаш қозғалысының арасындағы қарым-қатынасқа тоқталып өтейік. Алғашында 17 жылы кеңес үкіметі орнағанда, бірінші осы 17 жылдың 1 желтоқсанында ақ Әлихан Бөкейханов қазақ халқын кеңес үкіметінен және большевиктерден сақтануға шақырған болатын. Яғни большевиктерден сақтануға қазақ халқына оның қисапсыз қасірет әкелетінін алғаш рет сақтандырып өткен осы Әлихан Бөкейханов болатын. Осыдан кейін кеңес үкіметімен алаш ортасындағы бітіспес күрес басталды. Әрине біз тарихтан білеміз, 19 жылы алаш қайраткерлеріне кеңес үкіметі амнистия жариялаған туралы. Бірақ сол амнистия туралы заңды қарастыратын болсақ, ол заң бойынша алаш қайраткерлеріне тек қана уақытша ғана бостандық берілгені белгілі. Себебі осы амнистия туралы заңның өзінде жазылған кеңес үкіметіне қарулы көтеріліске қатысқан адамдар кешірім болмайды деп көрсетілген. Осы мәселені алып қарайтын болсақ, алаш қайраткерлер алғашқы күннен ақ кеңес үкіметіне қарсы күреске шықты. Ол және Шығыс Алашорда тарапынан да, Батыс Алашорда тарапынан да болды. Алаш қайраткерлері осы кеңес үкіметінің Қазақстандағы жасаған қылықтарын өз еңбектерінде атап көрсеткен болатын. 1918 жылы Міржақып Дулатов жасасын алаш автономиясы көркесін алаш деген өзінің мақаласында қазіргі күні большевиктердің адамды тонауы ойындай болып кетті деп суреттеген болатын. Яғни олардың қай еңбегінде алып қараса аңызда большевиктердің осы қазақ халқына жасап жатқан қисапсыз қасіреті суреттелген. Мәселен, Жанұзақ Жәнібековтің өзінің еңбектерінде осы қазақ даласындағы большевиктердің жасаған қисапсыз қасіретін көрсетіп өткен болатын. Оның ішінде адамды ату большевиктер үшін түкке тұрмайды деп суреттеп көрсетті. Яғни осы қарама-қайшылықтарға келген алаш азаматтары өз күрестерін одан әрі жалғастырып өтті. Осы кезеңде алып қарайтын болсақ, большевиктер тарапынан алғашқы алаш қайраткерлерінің құрбандары бұл Отыншы Әлжанов, осы кезеңде болған, яғни Нұғыман Сары Бөпеұлы, Қазы Нұрмұхамбетұлы сияқты азаматтардың алаш осы кеңес үкіметіне қарсылықтар кезінде құрбан болғаны белгілі. Және осы кезеңде тағы бір айтатын мәселе, Батыс Алашорда кеңес үкіметіне қарулы қарсылықтарға тұрды. Және 19 жылы амнистияның кезінде Шығыс Алашорданың, әрине оның ішінде
Орал мен Торғайдың Торғай тобының кейбір мүшелері Ахмет Байтұрсынов бастап кеңес үкіметінің жағына шықса, Батыс Алашорданың ымыраға келуі ұзаққа созылды. Яғни Батыс Алашорда қарулы қарсылықтар мен көрсетіп, қарулы қарсылықтар көрсетіп, кеңес үкіметімен келіссөздерге келуі біраз жылдарға созылды. Осы тұрғыдан айтып өтетін, Ахмет Байтұрсынов кеңес үкіметі жағына шықты және осы кеңес үкіметі жағында ол өз халқы үшін қызмет етуге тырысты. Әрине, алғашқы халық ағарту комиссары Ахмет Байтұрсынов өте көп қызмет жасады. Онымен бірге кеңес үкімет жағына шыққан Жүсіпбек Аймауытов, Міржақып Дулатовтар оқу ағарту саласында өте көп жұмыстар істеді. Дегенмен де 21-ші жылдың өзінде Ахмет Байтұрсыновтың кеңес үкіметінің коммунистік партиясының құрамынан шығарылуы оның осы репрессияға ұшырауының бастауы еді. Яғни кеңес үкіметінің жылдарында олардың жұмыс істеуі аздаған жылдарға созылды және кеңес үкіметі оларды өзінің мүддесі үшін пайдаланды деп толық айта аламыз. Себебі кеңес үкіметі алғашқы жылдарда оқулықтар шығаруға және мектептерді қамтамасыз етуге баспасөз саласында осы алаш зиялыларын пайдаланған болатын. Алаш зиялылары қазақ халқының болашақ үшін, тағдыр үшін кеңес үкіметіне қызмет етті. Бұл туралы Ахмет Байтұрсыновтың 50 жылдығына арналған мерейтойында 1923 жылы Сәкен Сейфуллин жақсы айтып өткен болатын. Ол айтты, Ахмет Байтұрсынов қазақты бай мен кедейге бөлген жоқ. Ахмет Байтұрсынов үшін қазақ халқына қызмет етуден асқан жоғары қызмет болған жоқ деп көрсеткен болатын. Әрине, алаш зиялылары осы білім жүйесін көтеруге үлкен үлес қосты. Сонымен қатар осы жылдарда кеңес үкіметінің тағы бір қызмет осы алашқа қарсы репрессиясын біреуі алаш орданың негізгі баспасөзі Қазақ газетін жабуға байланысты болды. Қазақ газеті бұл алаш орданың үніне айналған газеттердің бірі болатын және бірегейі болатын. Қазақ газетіне байланысты 18-ші жылы Қазақ газетінің жабылуына байланысты осы кеңес үкіметінің шығарған жазалау шаралары алаш орданың үнін осы бағалап отырған Қазақ газетінің жабылуына алып келді. Жалпы Қазақстанда кеңес үкіметінің орнауы барлық ұлттық ұстанымдарға қарсы жүрген болатын. Ұлттық демократиялық интеллигенцияның қызметін тоқтату, алаш интеллигенциясын қудалау бұл қазақ халқына деген қарсылықтың бірі болды. Осы кезеңде, яғни алаш орданың негізгі орталығы осы Шығыс Қазақстандағы Семей қаласы болды. Осы Семей қаласында алаш орданың осы ошағын өшіру мақсатында кеңес үкіметі көптеген осы қарсылықтар жүргізді. Сол жерде мысалы кеңес үкіметі орнай салысымен большевиктер осы Шығыс Қазақстан аймағын қан жоса етті. Ол еліміздің солтүстік және солтүстік шығыс аймағында омбы орталығы болған Ресей Сібірінің революцияға қарсы күштері жұмыс істеген болатын. Осы күштерге қарсы күресті желеу етіп осы алаш орданың орталығы болған Семей қаласын сүзгіден өткізді. Және ол тек қана Семей қаласын емес, Шығыс Қазақстан облысы түгел кетті. Осы кезеңде, яғни Батыс алашорданың ымыраға келуі осы 20-шы жылдардың басында жүзеге асты. Яғни 20-шы жылы 5-ші наурызда Батыс алашорданың жойылуы туралы қаулы жүзеге асқан болатын. Осы Батыс алашорданың құрамында Жанша Досмұхамбетов, Қалел Досмұхамбетов сияқты ірі алаш қайраткерлері болды. Жалпы осы Батыс алашорда кеңес үкіметінің жағына өткеннен кейін алашорданың енді кеңес үкіметі жағындағы қызметі басталды. Әрине, алашорданың осы кеңес үкімет жағында қызметіне қарайтын болсақ, белгілі бір алашорданың бөлігі оқу ағарту саласында, баспасөз саласында жұмыс істеді. Ал Әлихан Бөкейханов Мәскеудегі үй түрмесіне қамалды. Бұның өзі алашорда деген қарсылықтың әрі қарай жалғасуын көрсеткен болатын. Ал 1925 жылы Ақжол газетіне байланысты Сталиннің жазған хаты алашорданың
тағдырындағы тағы бір репрессияның беттерін ашып берді. Ал 1925 жылы күз айында Қазақстанға басшылыққа Қазақ өлкелік комитетінің басшылығына Голощекиннің келуі ол Алашордаға қарсы жаңа бір репрессияның беттерін ашып берді. Яғни бұл Голощекиндік репрессия болып есептеледі. Жалпы Голощекиннің келуімен Алашордаға деген репрессия үздіксіз жүріп жатты. Яғни 25 жылы Голощекиннің мемлекет басына келуі, Қазақстан мемлекетінің басына келуі Алашорданың тағдырында тағы бір жаңа кезеңді ашып өтті. Яғни бұл алаш қайраткерлеріне қарсы бағытталған ашық репрессиялардың бірі болатын. Яғни осы Ақжол газетіне қарсы шабуылдаудан басталған репрессия Голощекиннің кезінде жандана түсті. Енді білім саласындағы репрессия Ахмет Байтұрсыновқа қарсы бағытталса, жер халық комиссариатындағы репрессия Әлихан Бөкейхановқа қарсы бағытталды. Яғни бұл репрессиялардың алғашқы кезеңде жұмыстан шығарумен, одан кейін олардың үстінен қылмыстық іс қозғаумен басталған репрессия біршіндеп оларды түрмеге қамауға жалғасты. Осы тұста ең бірінші Голощекиннің қойған мәселесі бұл алаш қайраткерлерінің мәдени салада баспасөз саласында жұмыс істеуіне қарсы тұрды. Ол осы өзінің баяндамасында бұл туралы кеңірек айтып ашып өткен болатын. Яғни ол Алашорданың баспасөз оқу ағарту саласында жұмыс істеуі жастарға кері әсер етіп бер жатыр деп көрсеткен болатын. Сондықтан да осы кезеңде Алашордаға деген репрессияға қатысты жазба деректерді жинала бастады. Яғни алашқа байланысты еңбектер жазыла бастады және алаштың қайраткерлерінің үстерінен істер қозғала басталады. Бұл жерде қарсы күрес әрине бірінші қылмыстық істер қозғаумен көрінді. Оның ішінде мысалы орталықта Жүсіпбек Аймауытовтың, Бәйменовтің, Шормановтың, Сәтбаевтың үстінен қозғалса, Семейде қозып ағарып бастаған бір топ азаматтың үстінен қылмыстық істер қозғала бастады. Бірақ бұл кезеңде әлі осы кеңес үкіметі осы жалпы қауымнан Алашорданың беделінен қорқып отырған кезеңдері болатын. Яғни олар әлі де Алашордағы ашық репрессияны жүзеге асыра алмады. Яғни қылмыстық істер қозғағанмен ол қайраткерлердің ешқайсысын соттап жібере алмады. Әрине, бұл жерде айтып өту керек, Шорманов, Сәтбаев, Абай және Мәжит Ақпаевтардың кейбіреулері тәркілеуге ұшырап, кейбіреулерінің үстінен қылмыстық іспен сотталуға дейін жетті. Бірақ дегенмен Аймауытов сияқты, Міржақып Дулатов сияқты белді қайраткерлерді қылмыстық іске тартқанмен соттай алмады. Ал енді осы кезеңде кеңес үкіметінің үлкен бір қызметі бұл олардың үстінен ақпараттар жинау. Осы кезеңде, яғни мәселен, Әуезовтің осы Семейде қызметі туралы Семей мұрағатына жіберген арнайы хаттар қазіргі Шығыс Қазақстан қазіргі заман тарихы орталығында сақталған. Яғни алашордашылардың қызметі туралы ақпараттар жинай бастады. Бұл туралы осы алаш қозғалысы құжаттық жинағында шыққан осы ОГПУР қызметкерлерінің бірі Ивановтың баяндамасы көп мәселені анықтауға мүмкіндік береді. Онда алашордашылардың үстінен жазылау жолына байланысты шаралардың жүргізіліп жатқаны және оларға адамдардың тартылып жатқаны және кедейлердің бір-біріне қарама-қарсы салу арқылы жауапты қызметкерлерден жауаптар алу арқылы жалған мәліметтерді жинаймыз деп өздері атап көрсеткен болатын. Және қазақ жауап қызметкерлерінен куә болу үшін тартамыз деп өзінің пікірінде көрсетіп өткен болатын. Жалпы ОГПУ қызметкерлерінің алаштықтардың үстінен құжаттық материалдарды жинауына ресми түрде қолдау да болды. Оған мәселен 1926 жылғы 10 қарашада Қазақ өлкелік комитетінің оқу орындарының тарихи секілдегі алаш қозғалысын зерттеу үшін арнайы брошюра мұқулық шығару туралы шешіміне көрсетуге болады. 27 жылдан бастап қауіпсіздік органдары алаштықтардың үстінен көптеген шолу баяндамалар құжаттар жинай бастады. Осы кезеңде, яғни алаш қайраткерлерін әртүрлі осы айыптаулар жасала бастады. Оның ішінде мысалы алаш қайраткерлеріне тіпті аграрлық реформаларға
жағы араласып отырғаны туралы құжаттарда жинау қолға алынды. Бізге белгілі 28 жылғы тәркілеу кезеңінде де алаштың қайраткерлерінің осы тәркілеуге қаршы шықты деген пікірлерді жинастырған кезеңінде болды. Тіпті Жақып Ақбайыптың туыстары секілді, кейбір адамдар Ермековтың туыстары секілді адамдар осы тәркілеуге ұшырапта отырды. Жалпы ұлттық қауіпсіздік комитетінің мұрағатында сақталған алаш қайраткерлеріне байланысты 29 жылғы осы олардың берген жауаптары бар. Онда 29 жыл бұл алаш қайраткерлері үшін шешуші жыл болды. Яғни бұл жылы алаш қайраткерлеріне қарсы ашық репрессиялар жүзеге асты. Алаш қайраткерлері біртіндеп ОГПУ қызметкерлерінің алдында жауаптар беріле бастады. Біз жауаптардың, олардың берген жауап алу тергеу қаттамаларын қарастыратын болсақ, бірден бір сұралған мәселе олардың азамат соғысы кезіндегі осы большевиктерге қарсы күресі және революция, қос революция тұсында қызметтері сұралды. Осы құжаттардан көріп отырғанымыздай, ең басты дерек ретінде олардың осы қос революция тұсындағы және осы кеңес үкіметінің орнығу жылдарындағы қызметтері алынды. Яғни бұл нені көрсетеді? Бұл алаш қызметкерлерінің осы мәселелерге байланысты тексерілуі, олардың кеңес үкіметіне қарсы қозғалысқа қатысуына байланысты тексерілу деп айтуға болады. Осы жылдарда, яғни 29 жылы осы Байтұрсынов, Дулатов, Аймауытов бастаған көптеген алаш зиялылар қудалауға ұшырады. Яғни қамауға алына бастады. 44 адам осы кезеңде қамауға алынды. Олар бірінші кезеңінде, яғни 28 жылдың қазанынан 29 шілдесіне дейін тергеу Қызылорда, Алматы қалаларында, екінші кезеңде 29 жылдың шілдесінен бастап Мәскеу қаласында жүргізілді. Яғни осы кезеңде жалпы алаш қозғалысын контрреволюциялық күш деп дәлелдеудің ғылыми негізі жасала бастады. Яғни 26 жылы 10 қарашада БКП Қазақ өлкелік комитетінде оқу орындарының осы тарихи циклдегі алашорда қозғалысын зерттеу туралы арнайы брошюра оқу құралы 28 жылы 13 мамырда алашорда құжаттарын басып шығару туралы шешімдері шықты. Яғни бұл ұзақ жылдар бойы қауіпсіз комитетінің мүшелерінің жинаған ақпараттарының жарық көруі болатын. Жалпы алаш қозғалыстарына қайраткерлеріне қарсы бағытталған 20-шы жылдарда басталған деректер осы жылдарда енді талдаулардан өте бастады. Яғни Голощекин бастаған Қазақ өлкелік комитеті алашорда қайраткерлерін ұстауда, репрессияға ұшыратуда бар мүмкіндіктерін салды. Мәселен, осы кезеңде тіпті жазылған кітаптарды қарап отыратын болсақ, Әлихан Бөкейхановтан алынған материалдарды пайдаланған туралы оларды зерттеген Шапироның еңбектерінде осы 1933 жылы желтоқсанда Қазақ марксизм-ленинизм ғылыми зерттеу институтында алашорданың тарихы туралы мәселе бойынша мәжілісте айтылып өтілді. Әрине, осы жылдарда 32 жылдан бастап алашорда қайраткерлеріне осы ұстау туралы және оларға жазалар шығару туралы негізгі мәліметтер шықты. Осы 33 жылғы репрессия, жалпы репрессияға ұшыраған қайраткерлердің ішінде Байтұрсыновтан бастаған, олардың негізінен осы алашордаға қарсы қызметтері суреттеліп, олардың кеңес үкіметіне қарсылығы талданған болатын. Енді осы жылдары алашорданың бірнеше қайраткерлері ату жазасына бұйырылды, кейбір қайраткерлері осы әртүрлі жылдарға сотталды. Бұл алашорданың бағытталған, қарсы бағытталған үлкен репрессиялардың шегі болатын. Ал енді үшінші кезең бұл үлкен террор жылдары. Яғни үлкен террор жылдары бұл 1933 жылдан басталды. Бұл жылдарда алашорданың бірде бір қайраткері саяси репрессиялардан бос қалмады. Барлығы дерлік саяси репрессияға ұшырады. Кеңес үкіметінің негізгі мақсаты қазақ зиялыларының бетке ұстаған қаймақтарын жою арқылы қазақ халқын толық бағындыру болатын. Осы шарасына ол 37 жылғы саяси репрессиялар арқылы жүзеге асырды.
37 жылғы саяси 37-38 жылғы саяси репрессиялар алаш қайраткерлерінің түгілге дерлік саяси репрессияларға ұшырап, осы әртүрлі жерлерге жер аударылуына алып келді. Бұл қазақ халқының тарихындағы үлкен қасірет болатын. Осы алашорданың қайраткерлерінің саяси репрессияға ұшырауы Қазақстан тарихындағы зерттелуі қажет және зерттеліп жатырған үлкен мәселелердің бірі. Бірақ дегенмен де әлі деректер жарыққа шығу керек деп есептейміз.